Мен Бақтырас Бейсекбаев атындағы мектеп-гимназия сыныбының 2 Б сынып оқушысы Серік Аружан. Абай Құнанбаев, «Ғылым таппай мақтанба». Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба. Құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуім өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз, жамандық көрсең нәпірәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсең ғибратлы, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасам да ұқсап бақ бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым шешеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз? Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз, білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз.